Тау-кен самұрық ұлттық компаниясы Қарағанды облысында екі бірдей ірі жобаны жүзеге асырмақ. Бірі қорғасы мен күміс өндіретін Алайғыр кен орны. Екіншісі кремний зауытындағы өндіріс қалдығынан брикет жасайтын кәсіпорын. Сөзсіз, екі жобада ел экономикасының ілгері басуына сүбелі үлес қосады. Бастысы, ауылдағы ағайынға жүздеген жұмыс көзі ашылады. Кенді өлкеге жұмыс сапармен барған самұрық қазына ұлттық әл-ауқат қорының басқарма төрағасы Өмірзақ Шөкеев аталмыш жобалардың орындалу барысымен танысты. Аймақтағы тілшіміз Ардақ Асылханұлының сюжеті. Мамандардың айтуынша Алайғыр кенішінде 18 миллион тоннадан асатын кен қоры бар. Түгін тартсаң май шығатын бұл өлкеде келешекте қорғасын мен күміс өндірілмек. Ол үшін іргеде кен байыту фабрикасы салынып жатыр. Жоба құны 238 миллион доллардан асады. Ең бастысы, бұл жерден маңайдағы бірнеше ауылдың 500 тұрғыны тұрақты жұмыс таппақ. Қазір қосалқы нысандардың құрылысын жүргізіп жатырмыз. Келер жылдың алғашқы 90-ында аяқтаймыз. Ал 2017 жылдың соңына дейін кен байыту фабрикасын салып бітіреміз. Бұл кеніште шамамен 20 жылға жететін кен қоры бар. Сондықтан халыққа тұрақты жұмыста табылады. Тау-кен самұрық компаниясы қолға алған келесі жобаның да келешегі кемел. Кремний зауытынан шығатын шаң-тозаңды, яғни өндіріс қалдығын қайта өңдеп брикет алу, ал кейін одан кремний өндірілетін болады. Бұл инновациялық технологияны әлем бойынша біздің мамандар бірінші болып қолданысқа енгізіп отыр. Біріншіден, бұл жоба әр жыл сайын 300 миллион теңгені үнемдеуге мүмкіндік бермек. Екіншіден, өнімнің өзіндік құны төмендейді, әрі экологиялық тұрғыдан өте тиімді. Қоршаған ортаға таралатын өндірістік қалдық азаяды. Жоба құны 336 миллион теңгеден асады. Зауыт құрылысы 2 жыл ішінде аяқталуы тиіс. Кәсіпорынның жылдық өндірістік қуаты 30 мың тонна брикет. Қазір компания өндірістік инновацияларды ынталандыру жобасы бойынша грант алуға өтініш білдірген. Ғалымдар тарапынан қолдау тапса, игі жұмыстың игілігін көретін күнде алыс емес. Ардақ Асылхан